түс жоруға болады, ислам дінде тыйым салынбаған. Бұған түстің түрлері туралы айтылады кітапта. Жағы салих, рахмани, рахмани, шайтани түстер деп. Салих деп, рахмани түстер деп, сол көбінесе таңға жақын көрілген түстерді, және қайталанып көрілген түстерді, сол бір түсті екі немесе одан көп көрілген болса, яғни ол сол дұрыс түс екендігі, ол менен амал, ол дұрыс екендігі, ол жоруға болатындығы. Ал енді шайтани түстер шым-шытырық, күндізгі болған оқиғалар менен түнде жалғастырып, сонымен ары қарай кету, жаңағы ол белгісіз түннің қай уақытта көрілгендігі, одан кейін ол қылмысқа шақырылған, яки күнә жасауға шақырылған түстер, сондайларды көру, бұл енді мұндайларды жорудың керегі жоқ. Жалпылама пәтуада бұл түс жоритын, түс жоруға қабілеті бар, білімі бар адамдарға жоруға, салих кісілердің жоруына болатындығы, және біздің ақидамызда жай простой адамдардың, жай адамдардың түсті жоруға болмайтындығы туралы пәтуа бар.